Тамаша Әзілсқақ театрының актері Құдайберген Сұлтанбаевтың өмірден өткеніне биыл 7 жыл толды. Дарынды әртістің есімі ел есінде. Нар тұлға ұлды ұрпағы мен шәкірттері еске алып, республика сарайында кеш өткізбек. Халықты кейде ешбір сөз айтпастан күлкіге батыра алған әртіс жайындағы естеліктерге көз жүгіртейік. Құдайберген Сұлтанбаев өнердегі жолын 1970 жылы Гүлдер ансамблінде жарық берушіден бастайды. Санқырлы талантымен қазақ халқының сүйікті актеріне айналған ол, тамаша Әзілсқақ театрының іргесін қалаушыларының бірі. Ол кісінің бір кеңдігін айта өтейін сізге. Біздің студент кезімізде 3-ші курс оқитын уақытымызда бүкіл халықаралық деңгейде өтілетін студенттер конкурсы болды. Ол Украина елді мекенінде Алушта деп аталады, сол қалада өту керек болатын. Оған әрине біздің қалтамыз көтермеді, және де ешқандай мүмкіншілігіміз болмады. Сол кезде біздің негізгі барғымыз келіп тұрған шәкірттердің негізі дайын едік іштей өзіміз. Соны ағайымызға айтқанбыз. Ағай, біздің барғымыз келеді, бар көргіміз келеді, ойнағымыз келеді, мүмкін ел көріп, жер көріп келерміз деп. Ол кісі бір күн кешкесін ойланып келді де, ертесінде өз қалтасынан бүкіл ұшаққа, жататын орынға бәрін өз қалтасынан шығарып, мен шәкірттерім барғысы келіп тұрса олар барады деп. Өз жетелеп алып барып, 11 мемлекет қатысқан үлкен халықаралық фестивальде қанжығымызға бас жүлдені байлап қайтқанбыз. Өмірінің соңына дейін тамаша ойын-сауық отау бағдарламаларына белсенді қатысып, көрермені хас өнерімен тамсандандыра түсті. Осындай талант иесі, көрнекті актер 64 жасқа қараған шағында 2010 жылы 20 желтоқсанда көз жұмған болатын. Бұл енді біздің ұстазымыз, өнердегі әкеміз, ол кісі биыл тірі болғанда 70-ке толатын еді. Амал нешік, дейтұрғанмен соны әріптестері, ұрпақтары, жанұясы бар дегенде, өнердегі жолдастары бар, бауырлары бар, солар еске алып, биыл 70 жылдық мерейтойын өткіздік деген ұйғарымға келдік. Өнерінің ізін жалғастырып келе жатқан шәкірті Әсет Иманғалиев ұстазын сағынышпен еске алды. Ол кісі ұстаздықтан бұрын бізге адам болу үйретті деген адам. Адамгершілік өте жоғары адам еді. Бізге ең бірінші адам болыңдар, одайын бар әртіс боласыңда деп үйретеді. Және өзінің де ол кісінің алға қойған мақсаты, өзінің тәжірибесі осыған кеп саятты. Сондықтан біз ол кісіні өнердегі әкеміз, ұстазымыз деп атап кеткенбіз. Кинода әртүрлі рөлдерді сомдаған Құдайберген Сұлтанбаев өмірінің соңына дейін Алматыдағы Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрында жұмыс істейді. Қазақстанның халық әртісін еске алу мақсатында мамыр айының 6-шы жұлдызында республика сарайында қазақ эстрада жұлдыздарының қатысуымен кеш өтпекші. 6-шы маусым күні болатын сағат 15:00-де өтетін Құдайберген ағамыздың кешінде біз шәкірттері сол кісі жайлы арнайы өзіміз жаздырған арнауымыз бар. Сонымен өлең оқимыз ағайымыз жайлы. Және сол өлеңнің арасын ағайымызды сағынғандықтан туған ән, іздегендіктен туған ән болар. Сол әнмен көркемдеп бір 5-6 минуттық композиция орындаймыз деп отырмыз. Ол кеште осы Ескендір ағаларымыз қатысады. Сол өзінің ағайымыздың тамашаның сахнасында жүргенде әріптес болған. Сол сахнада ән айтқан, сол замандағы ән айтқан әншілеріміз қатысады. Жалпы айтқанда осы қазақ эстрадасының өкілдері, жұлдыздары, әншілері барлықта қатысады деп ойлаймын.